Астана Павлодар тасжолының құрылысы биыл аяқталмайды. Республикалық маңызы бар жол 3 жылдан бері салынып жатыр. Жоспар бойынша осы жылы пайдалануға берілу керек еді. Алайда қаржы тапшылығына байланысты келер жылға дейін кешіктіруге мәжбүрміз, дейді инвестициялар және даму министрі Жеңіс Қасымбек. Оның айтуынша, жол құрылысына бөлінген қаражат Астана Теміртау және Алматы Қапшағай бағытындағы тасжолдарды салуға жұмсалған. Ал Екібастұз Ақсу Астана Теміртау тасжолдары жыл соңына дейін салынып бітеді. Жолдардың сапасына қатысты айтылған сынды министр мырза жоққа шығармады. Естеріңізде болса, өткен аптада бұл мәселе бұқаралық ақпарат құралдары мен ғаламтор желілерінде қызу талқыланған болатын. Действительно имели место дефекты на этом участке. Я был жол участкелерінде кемшіліктер болғаны растаймын. Бұл ақауларды біз тексеру барысында көрдік. Мердігер компанияға талап қойылды. Ол өз кезегінде кемшіліктерді жөндеді. Мұнымен қоса аталған компания алдағы екі жылда да жолдың сапасына жауап беретін болады.